Бүгін Астанада президент Нұрсұлтан Назарбаев Ақтөбе қалалық сал ауруына шалдыққан азаматтарды қолдау орталық қоғамдық бірлестігінің төрайымына Қазақстанның еңбек ері атағымен алтын жылды және отан орденін тапсырды. Ал өнер орталығына жиналған үздіктерге облыс басшысы құрмет білдірді. Бәйбек құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Рахип Азизов екінші дәрежелі достық ордені, Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің құрылтайшысы Нұрлан Сағыналин парасат орденімен марапатталды. Өңір басшысы ерен еңбектермен үлкен белестерді бағындырып жүрген ақтөбеліктерге алғыс білдірді. Орден бергеніне рахмет. Осы берген мына әкемнің үйреткен еңбегі деп мен ойлаймын. Бала кезінен мал бағу, бордақылауды үйреткен сол әкем. Сондықтан мына қасымдағы жұмысшыларымды бірге істеп жатқанына рахмет айтқым келеді. Сол орден бәріміздікі деп ойлаймын. Келесі жыл енді бұйырса дамытамыз. Енді бұйырса 5000 тонна ет шетелге шығарымыз келіп тұр. Малды кіргіземіз, бұйырса 10000 бас кіргізгім келіп тұрмыз. Марапатқа ие болғандар арасында Рике телекомпаниясы ақпараттар қызметінің басшысы Владимир Беляков та бар. Жаңалықтар шығарылымдарын 20 жылдан артық басқарып келе жатқан басшының кеудесіне облыс әкімі Бердібек Сапарбаев ерен еңбегі үшін медалін тақты. Сақтаған Бәйішев атындағы Ақтөбе университетінің профессоры Ниетжан Берікұлы құрмет орденін алды. Жеті адамға үшінші дәрежелі еңбек даңқы ордені, төрт ақтөбелікке шапағат медалі, қосымша сала мамандарына Қазақстан Республикасының құрмет грамоталары табысталды. Марапаттау рәсімі ақтөбелік өнер ұжымдарының тәуелсіз елдің шаттығы атты мерекелік концертімен ұласты. Жұлдыз Мерханова, Жаслан Жұбай, Тәулік.